заманауи психологияда тәкаппарлық пайда болудың әдістерінің біреуі өз-өзіндегі ішкі қысылудың себебінен деп айтады. Ол қысылудың себептері біріншіден өзінің айыбы бар, сол айыбын жасыру үшін ашуланшақ, жаңағы қорғаныс әдісі болады. Екіншіден, өзінің айыбын жұрт көріп қояды деп кемшілігін жасыру үшін тәкаппарланады. Үшіншіден, өзі ол кемшілікті білмейді. Бәлки автоматтық түрде ішкі кемшілікке деген сенімсіздік пайда болады да, сол сенімсіздігін құрту үшін тәкаппарлық пайда болады адамда. Мысал айтайық, өзінің қадірін білген адам бір жерге шақырған кезінде, ол кісіні бір адамдар танымаса, бір жерге отырғыза салса, ренжіп қалады тәкаппар адам. Мен дейді, осындай пәленшемін. Мені алды да есіктің алдына отырғыза салды. Мен есіктің алдына отырған адаммын ба? Мен пәленшемін ғой. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қалай қылды? Ол кісіні тасборан қылып табанын қанға толтырғанда да пайғамбарымыз Таиф қаласына көркем дұға қылды. Аллахым, бұлар менің пайғамбар екенімді білмейді деді. Бұл бізге сабақ. Сізді танымайтын адам, сіздің қадіріңізді онша көріп тұрмаған адам, мүмкін сізді бір жерге сіздің лайықсыз жеріңізге отырғызу мүмкін. Бірақ оны сіз өзіңізге кемшілік санасаңыз ашуланасыз. Ал егер сіз өзіңіздің қадіріңізді білетін адам болсаңыз, сіз ол жерде басқаша жасайсыз.